қазақ атқа мінсе көңіліне желік бітеді дейді. Біз мына 120 шақырымнан бас жүлдені алып келген, орсыз да орманды да мойындатып келген жары Адай тұлпарының үстінде көңіліміз өсіп, рухымыз көтеріліп, бір ұсыныс айтқымыз келіп отыр. Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігі, ұлттық спорт қауымдастығы, соның ішінде Бекболат Тілеухан ағамыз бастап, ұлттық спорт жанашырлары қазақ хандығының 550 жылдығына арнап аламан бәйге ұйымдастырып, оның жүлде қорын 23 миллионға жеткізді деп естіп жатырмыз. Бұл әрине құптарлы жағдай. Енді өткен жылғы жарыстарда 43 шақырым бәйгелерде арабтың, ағылшынның жылқылары қазақтың тұлпарынан озып кетіп, қазақтың тұлпарлары тынысы ашылмады деп жатыр. Сондықтан биыл 51 шақырымға ұзартқан екен. Ал біз оны кемінде 80 шақырымда немесе 120 шақырымға дейін ұзартуын сұраймыз. Жүлдесін дәлелдесін, адалдап алсын, еңбегін көрсетсін деп осы тәуекел етуге шақырамыз.